Қайырлы күн баршаңызға. Қолдарыңыз қалай? Бүгін бесмелах деп 4-ші сабақты бастаймыз. Жалпы біздің бүгінгі 4-ші өтілетін сабағымыз техникалық деңгейлер. Бұл сабақты сіздерге мен айтар едім, бір рет емес, 3-4 рет қажет болса, даже одан да көбірек қарауды. Өйткені бұл сабақта бізде күнделікті өтілетін маңызды деңгейлер, маңызды қай бағадан құлап кетуі мүмкін, қай бағадан өсіп кетуі мүмкін. Яғни соны біздер үйренетін боламыз. Сол үшін бұл сабақты сіздер әрбіріңіз міндетті түрде орындауларыңыз қажет. Ең бірінші біздер поддержка және сопротивление деңгейі бар екенін айтқым келеді. Яғни техникалық деңгейдің 2 түрі бар. Ол біріншісі поддержка, екіншісі сопротивление деген деңгей. Жалпы деңгей дегеніміз осындай көлденең сызық, белгілі бір баға құнының осындай көлденең сызығын білдіреді. Горизонтальный линия деген инструмент қосылған еді ғой бірінші сабақта. Яғни дәл осы бізде деңгей. Бұл бізде белгілі бір баға құнының көлденең сызығын білдіреді. Бізде алдымызда сопротивление деңгейі тұр. Яғни баға төменнен жоғарыға жақындаған кезде баға бағытының кері өзгеруін айтады. Яғни бұл деңгей бағаға қарсылық көрсетіп, оның әрі қарай жоғары көтерілуіне жол бермей тұр. Мысалға, мына жерде 140-тан 182-ге дейін әдемілеп көтерілді, иә? 140-тан 182-ге дейін көтерілді. Содан кейін не болды? Бізде мына бағадан құлап кетіп жатыр, иә? Яғни мына 182-де 46 деген баға біздің бағамызға қарсылық көрсетіп тұр. Қайтадан попытка жасады, құлап кетті. Тағы да келді, 3 рет жасады, құлап кетті. Бұза алмады да, ол құлады. Енді значит, мына жерге біз деңгей қойып қоямыз. Бұл деңгейді біз қалай пайдаланамыз практикада? Мысалға, мен мына жерден сделкаға кірдім. Мына бағаға жақындай бастағанда мен сделкамды жауып отырам. Неге? Өйткені бұл бағада бұза алады ма, тұрып қалады ма консолидацияда, мен білмеймін. Сол үшін мен лучше ол бағаға жақындағаннан бастап, мен ол сделкамды, ашық тұрған сделкамды жауып тастап, мен күтемін ары қарай. Егер оны бұзып жатса жақсы, қайтадан новыйдан кіре салам. Бір күнде бірнеше рет сделка аша беруге болады. Егер одан отказ алып жатса, онда мен құлайды деп мен деген шорт деген позицияға кірем. Жалпы бізде 2 түрлі позиция бар, иә? Лонг ол өсетін позиция, шорт құлайтын позиция. Біз 2 бағытты да ашып пайдамызды таба аламыз. Екіншісі ол бізде поддержка деген деңгей. Бұл жерде наоборот, жаңа бізде баға төменнен жоғарыға барып, жоғарыны бұза алмай тұрды да. Ал енді бұл жерде жоғарыдан төменге құлап келе жатып, бағаның одан әрі құлап кетуіне жол бермей тұрады. Поддержка, яғни қолдап тұрады. Мына 134 деген бағаға келген кезде көтеріліп кетіп жатыр, иә? Тағы да келді, көтеріліп кетті. Получается, бізде 2 рет келіп көтеріліп кетті, иә? Яғни бізде мына жерде бір поддержка деңгейі бар дейміз. Мысалға, мен мына жерден сделкаға кіретін болсам, мен осы бағалардан күтіп, поддержка алғанын күтіп, мен сделкаға кірсем болады. Немесе мына бағадан шорт деген, яғни құлайды деген позицияға кірсем, мынау менің 134-те 43 деген бағама жақындай бастаса, уже сделкамды жауып тастаймын. Неге? Себебі бұл бағадан ол отказ алып, қайтадан көтеріп кетуі мүмкін деп. Сол үшін біздер алдын ала күнделікті біздер маркетпен жұмыс жасаған кезде осы деңгейлерді сызып қойып отырамыз. Енді бізде зеркальный уровень деген бар. Яғни бұл төменнен де жоғарыдан да расталған поддержка немесе сопротивление деңгейін айтамыз. Енді бұл жерде бізде поддержкада сопротивление де бар. Қараңыздар. Не істеп жатыр? Баға құлап жатыр, поддержка алды, құлап жатыр, поддержка алды, құлап жатыр, поддержкасын алды, иә? Мына бағаны 217 деген бағаны бұза алмай жатыр. Тағы да поддержкасын алды, бұза алмады. Бірнеше рет келді. И мына жерде немен бұзылды? Very bearish свечасымен бұзылды. Қараңыздар, қандай свечамен бұзылып тұр? Мына жерде фитиль қалдырды, бұза алмады. Бізде ол деңгей бұзылмайды деген сөз емес, ол бұзылады, бірақ қандай свечамен? Толыққанды денесімен ғана бұзылғанда, ол бізде деңгей бұзылды деп айтамыз. Деңгей бұзылғаннан кейін мына деңгейге бір активация, бір жасап кетеді. Осы жерге бір сопротивление тиіп кетеді. Міне деңгей бұзылды, құлады,
бір сопротивление болды, иә. Бізде қашаннан бері мына жерде поддержка болып жатқан, енді мына жерде неге айналды? Сопротивлениеге айналды. Сопротивлениеге айналды. Түзе алмады, төменге қарай құлап жатыр. Яғни біздің поддержка деген деңгейіміз ол всегда поддержка деңгейі бола бермейді. Ол бұзылмайды деген сөз емес, ол бұзылады да, бірақ бірнеше попыткадан соң, может, жетпей тұрған шығар. Яғни ол бұзылғанда осындай вери бирж свечасымен немесе вери буллиш свечасымен толыққанды денесімен ғана бұзылғанда біз бұзылды деп айта аламыз. Енді осы деңгейге тест жасау деген бар. Олар деңгей тұсына келген кезде міндетті түрде консолидацияда немесе тест жасап тұрып қалады. Жалпы деңгейге тест жасау дегеніміз оның мына деңгейден өтуге әрекеті сәтті немесе сәтсіз әрекетін айтамыз. Мына жерде баға, мына бағадан 124 деген бағадан құлап мына бағаға келген кезде не қылды? Тұрып қалды. Деңгейді бұзуға тест жасалды, бірақ сәтсіз аяқталды деп тұр, қараңыздар. Мына жерде не болып тұр? Бізде жасыл свеча екі жанынан фитиль қалдырып тұр, иә. И осы жерден ол не істеді? Көтеріліп кетті, иә. Егер бізде мына жерде қызыл свеча болатын болса, және де ол жерде вери бирж свечасы болатын болса, онда біз бұны деңгейді бұзылды деп айта алатын едік та. Бірақ бұл жерде не болды? Жасыл свеча болды, және де екі жанынан ұзын фитильдер тұрды. И бұл не алды? Поддержкасын алып көтеріліп кетті, міне. Поддержкасын алды. Яғни деңгей бұзылған кезде біз мындай свечалардың именно үлкендігіне және де түсіне қараймыз, және келесі подтверждениені күтуіміз қажет. Мысалға, мына жерден бастап деңгей бұзылды деп айтатын болсақ, сіз уже шортке, яғни құлайды деп позицияға кірсеңіз, сіз қателесетін едіңіз. Яғни біз подтверждающий свечаны күтіп барып сделкаға кіргеніміз дұрыс. Мына жерде ол жасыл свеча болғандықтан поддержкасын алып кетті. Енді осы деңгейді бұзу өзі екіге бөлінеді. Деңгейді шынайы бұзу, деңгейді жалған бұзу. Деңгейді шынайы бұзылуға тоқталайық. Так, деңгейді шынайы бұзу. Қараңыздар, мына жерде бізде candlestick, яғни свечамыз деңгейдің қақ ортасында тұр, иә. Біз мына жағдайда деңгейді бұзылды деп айта аламыз ба? Жоқ, айта алмаймыз, өйткені неде тұр? Деңгейдің қақ ортасында тұр. Денесі толыққанды деңгейдің үстіне шыққан жоқ. Одан кейін бізде әлсіз свеча шықты, және бұл свечаға қарап біз ешқандай бағыт-бағдар айта алмаймыз. Бұл өйткені әлсіз свеча жай ғана тұрған. Одан кейін бізде вери бирж свеча шықты, иә. Әдемі түрде денесі, фитилі, самый главный денесі неде тұр? Мынау деңгейдің үстінде тұр. Біз осындай жағдайда ғана деңгейді бұзылды деп айта аламыз. Және де мына жерде бізде тоже свечамыз сопротивление деңгейінде тұр, бірақ не істеді? Жоғары қарай бұза алмады, иә. Тұр. Одан кейін бізде жасыл свеча шықты. Біз мына жасылдың түсіне қарап, деңгей бұзылды деп айта алмаймыз. Ол мынау денесі жоғарыда тұрғанмен, мынау бізде әлсіз свеча. Бұл бізге ешқандай бағыт-бағдар бермейді. Мына жерде бізде деңгей бұзылды деп айта алмаймыз. Одан кейін вери бирж свеча шықты, деңгейдің үстінде тұр, иә. Яғни біз осы свечаға қарап, деңгей бұзылды деп мына свечаға қарап айта аламыз. Яғни бізге подтверждение беріп тұрған осы вери буллиш свечамыз. Нарық бұзылған сопротивление деңгейін жаңа поддержка деңгейі ретінде тест жасап, төмен құлап, қайтадан көтеріледі дейді. Бұл дегеніміз не? Қараңыздар, бізде мына жерде candlestick, бірақ то есть вери буллиш свечамыз, бірақ деңгейдің ортасында тұр, міне. Барлық денесі, денесі астында тұр. Мына жақта кішкентай ғана бөлігі шығып тұр. Біз мынаған қарап деңгей бұзылды деп айта алмаймыз. Одан кейін деңгейдің үстіне уже не шықты? Біздің свечамыз шықты. Біз мына жағдайда уже деңгей бұзылды деп айта аламыз. Деңгей бұзылған кезде міндетті түрде ол бізге ТВХ береді, яғни точка входа береді, немесе мына деңгейге бір касание жасап кетті деп айтамыз, бір активация жасап кетеді. Мына бұзылғаннан кейін қызыл свеча шықты, қайтадан вери бирж свеча шықты. Одан кейін мына неміз
жаңағы сопротивлениеміз мына жерде поддержкаға айналды. Осы жерден поддержкасын алып жоғары қарай кетті. Енді осы жерде көп ханымдар мына точкадан кіреді, осы точкадан кіреді, кішкентай қызыл свеча шықса қорқып сделкасын жауып тастайды да. Вот мен сіздерге айтарым, егер сіз деңгейдің бұзылғанын көріп тұрсыз, иә, сделкаға кірдіңіз, кішкентай откат свечалар болатын болса, яғни пулбак алып жатса, қоспаңыздар. Самое главное, біздер риск менеджмент қоямыз алдағы уақытта. Стопты, тейкті қойып қойсаңыздар жеткілікті. Мына жерде қараңыздар, мынау бізде уже поддержкасын алды, жоғары қарай кетті. Негізі әрине біздің идеальный точка входамыз ол мына точка. Біз деңгейді бұзғаннан кейін обязательно ол деңгейге бір активация жасап кетеді да негізі. Мына жерден кірсек әрине қателеспейміз, бірақ біз көбінде оны шыдамай мына жерден кіріп жатамыз, ештеңе етпейді. Самое главное, деңгей бұзылды, все, подтверждение есть, кішкентай қызыл свечалар шықса, қорқып сделканы жауып тастаудың қажеті жоқ. Енді біздер деңгейді жалған бұзуға тоқталайық. Деңгейді жалған бұзу дегеніміз, яғни бізді маркет не істейді, заблуждениеге алып келеді, яғни мына бағадан ол өсіп кетуі мүмкін, яғни ложный пробой жасайды. Бізде мына жерде әлсіз, то есть жасыл свечамыз, енді мынаны very bullish свечасы дейік, very bullish свечасы мынау деңгейге келіп не істеді, тест жасады, иә, бірақ мынаны жоғары қарай бұза алмады. Одан кейін бізде қызыл свеча шықты, мына баға дейін барды да құлап кетті. Деңгейдің, то есть қақ ортасында тұр, бұза алмай тұр. Одан кейін бізде very bearish свеча шықты. Не алды? Деңгейден отказ алды да, уже құлап кетті. Дальше бізде мынау ортадағы мынау шутинг старға ұқсайды, бірақ бұл шутинг стар деп айта алмаймыз. Егер жоғары баға болса ғана шутинг стар деп айта аламыз. Мынау фитиль не үшін қалдырылды? Баға бірінші мына бағаға дейін барды. Содан кейін қызылдар бізде сатушылар ғой, сатушылардың күші басым болды да, таяқша қалдырып құлап кетті. Яғни бізге мынау подтверждение беріп тұрған осы свеча. Одан кейін бізге very bearish свеча шықты да, не болды? Құлап кетті. Мына. Яғни ложный пробой без первичного пробоя. Ары қарай ложный пробой с первичным пробоем деп тұр. Яғни бұл жерде жасыл мынау қызылдың денесін жауып тұр. Bearish engulfing жасап тұр. Bearish engulfing жасады. Содан кейін не деді? Шортқа кетті. Мынау мынаның денесін жұтты да, бұл төменге қарай құлады. Одан кейін бізде жасыл свечамыз мына бағаға келді, иә. Бірақ мынау бізде әлсіз свеча, иә. Әлсіз свечадан кейін very bearish свечамыз шықты. Very bearish свечадан кейін бұл не алды? Уже құлайды. Получается, бізде мына подтверждение, бірінші подтверждение шортқа уже беріп тұр. Қазір 1 минут. Ал енді біздер бүгінгі сызылатын деңгейлерге тоқталайық. Теория бойынша осы бізде, яғни біздер осы күнделікті осы деңгейлерді сызып отыруымыз қажет. Ең бірінші біздер мына күнге, яғни бүгінгі күнге анализ жасау үшін 20 ноябрь анализ жасау үшін осы 20 ноябрь күні ашылған сары зона премаркет зонасына және де кешегі күнгі ақ зонаға не істейміз, біздер анализ жасаймыз. Енді так как бізде премаркет зонасы әлде ашылмағандықтан, қазір біздер мына күнге анализ жасайық. 19 ноябрь, яғни кешегі күнге анализ жасайық.
біз мына күнге анализ жасау үшін 19 ноябрьге сол күні ашылған премаркет зонасына және де одан бір күн бұрын ашылған маркет зонасына анализ жасаймыз. Біз мына күнге анализ жасауымыз үшін. Біз премаркет зонасы ашылған кезде ғана біз сол күнге анализ жасай аламыз. Пока ашылмай жатып, біз деңгейді сызбай жұмыс. Қараңыздар, ең бірінші біздер мынау горизонтальный линия деген инструментпен сары зонадан мына бағаның ең төменгі бағасына деңгей сызамыз. Мына ең төменгі бағасы, одан кейін мына жерде ең жоғарғы баға сары зонаның, бұл жай ғана сары зона емес, бұл премаркет, премаркеттің ең төменгі бағасы, премаркеттің ең жоғарғы бағасы. Одан кейін бізде мынау кешегі маркеттің ең төменгі бағасы және де кешегі маркеттің ең жоғарғы бағасы. Бізде кешегі маркет пен мынау премаркеттің жоғарғы бағасы екеуі бір бағаға сәйкес келіп тұр екен, онда біз деңгейді сызбаймыз. Егер де аралар жақын болып тұрса да, онда бір ғана деңгей қалдырамыз. Яғни бір бағада бір ғана сызық болуы қажет. Бізде получается 4 сызық пайда болды, 3 сызық пайда болды. Негізі 4 болу керек, бірақ бір бағада бір деңгей болғандықтан біреу ғана сыздық. Премаркеттің төменгі бағасы, премаркеттің жоғары бағасы, кешегі маркеттің төменгі бағасы, кешегі маркеттің жоғарғы бағасы. Енді әрі қарай біз не істейміз? Бізде маркет жоғары қарай көтерілуі мүмкін, төменге қарай құлауы мүмкін, білмейміз да қалай қарай кететінін. Бірақ ол қай бағаға дейін примерно көтеріліп жатса, қай бағаға дейін көтеріле алады, құлап жатса, қай бағаға дейін құлай алады, біз алдын ала деңгейлерді қарастырып қойсақ болады. Ол үшін біздер мына индикатор деген бөлімге кіріп, ағылшынша ATR деп жазамыз. Средний истинный диапазон деп шығады. Сіздер осы жерде ATR-да именно мына жерде звездочканы қойып, үстіне бір рет басқан кезде бізде мына жерде ATR деп шығады. ATR деп шығады. Бұл 5 минуттық таймфреймді дұрыс көрсетпейді. Біз міндетті түрде оны не істейміз? Мына жерде бір күндік таймфреймге ауыстырамыз. Бір күндік таймфреймге ауыстырамыз. И ол жерде бізде ATR-іміз Nvidia компаниясында 7.47 деп тұр. 7.47 деп тұр. Яғни бұл дегеніміз Nvidia компаниясы бүгін $7 көтеріледі, я болмаса $7 құлайды деп тұр. Я болмаса $7 көтеріледі, я болмаса $7 құлайды деген сөз. Біз ATR-ді пайдаланып болған соң удалить етеміз да, қайтадан 5 минуттық уақытқа барамыз. 5 минуттық уақытқа барамыз. Енді біздің жаңағы премаркеттің ең төменгі және ең жоғары бағасын қосып, 181 плюс 182, 184-ті қосып, оны 2-ге бөлеміз. Сол кезде біздің бағамызда мына жер шығады мұны. Примерно ортадағы бағаны прямо центына дейін әдемі қылып жазудың қажеті жоқ та. Самый главный ортаңғы бағаны көріп тұрсыз ба? Осы жерге сызсаңыз болады. Ортаңғы баға примерно осы жерде сызамыз. Егер арасы жақын болатын болса, онда мына сызықты сызудың қажеті жоқ. Егер арасы алыс болатын болса, онда ортаға бір деңгейді сызып қоямыз. Әрі мына жерде не алған? Поддержкасын алған, иә? Енді осы 182 деген бағамызға, мына жерде 183 қой негізі ортадағы баға, бірақ мен мына жерге фитиль қалдырған жерге осыны енді мына жерде осы 183 деген бағаға жаңағы біздің ATR-іміз жетіні қосамыз.
мына жерде былай жазып қойып жатырмын да, бірақ менде қазір жақсы сақталған бір картинканы жіберемін сіздерге. Примаркеттің ең төменгі бағасы. Кешірім сұраймын. Мына жердегі ортадағы баға осы 182-ге жаңағы АТР-імізді қосамыз. 183 деп алдық қой біздер ортаңғы бағаны. Просто мен мына жерде поддержка алған үшін осы бағаға сызып қойдым. Ортаңғы баға 181 мен 184-ті қосқанда 12-ге бөлгенде 183 болады. Енді біздің АТР-іміз 7, иә? 183-ке 7-ні қосамыз. 183-ке 7-ні қосқан кезде бізде не болады? 191 183-ке 7-ні қосқанда 190 болады, иә. Яғни егер де бүгін Nvidia компаниясы жоғары қарай көтерілетін болса, онда 190-ға дейін көтеріледі деп біз деңгей сызамыз. 190-ға дейін көтеріледі деп сызамыз. Ал егер бұл компания құлайтын болса, 183-тен 7-ні азайтамыз. Яғни 183-тен 7-ні азайтқан кезде 180, 160, 183-тен 7-ні алғанда қанша болады? 83 минус 7. 176-ға дейін құлайды деп жазамыз. Мына 176. Енді біз бұл деңгейлерді сызған кезде просто так сыза салмаймыз. Мына алдыңғы историяға қараймыз. Яғни қай бағадан қалған,